Қызғалдақты сатып алып, сал ауруына шалдыққан бүлдіршіндерге қолдау көрсет. Қасиетті жол қайырымдылық қоры Астанадағы сауда орталықтарының бірінде бірегей акция бастады. Үш күнге жалғасатын шарадан жиналған қаржы қордың 16 орталығына заманауи техника сатып алуға жұмсалады. Қор директоры Гүлмира Әбелденованың айтуынша, медициналық құрал-жабдықтар бүлдіршіндердің тиімді ем қабылдауына мүмкіндік береді. Осы уақытқа дейін 16 орталығында 500-ден астам бала тегін емделу курсынан өткен. У нашего фонда 2014 жылы біздің қордың 16 орталығы ашылды. Онда жылына 250-ге жуық бала ем қабылдайды. Жалпы еліміз бойынша сал ауруына шалдыққан бүлдіршіндердің қатары 13 мыңнан асады. Қордың негізгі мақсаты науқастардың айығып кетуіне септігін тигізу. Әсіресе аз қамтылған отбасылардың балалары ерекше назарға алынады.